20 жылдан бері ешқандай жөндеу жұмыстарын көрмеген жолдың бүгінгі сиқымына ойдым-ойдым шыққан жолдың шұңқырларын тұрғындардың өзі жамап әлек. Көлік тізгіндегендер қалтасына қанша салмақ салса да, осы көшеден қатынауына тура келеді. Өйткені орталығы саналатын осы көше мектеп пен сайран базарына қатынайтын негізгі жолдардың бірі. 20 жылға дейін болған шығар, осы көшені әлі ешкім ремонттаған да жоқ. Бір лопатка алып, бір лопатка асфальтта төсеген жоқ. Біздің көшеміз 3 жыл бұрын водоканал су өткізді. Сол кезде әркім өз жан-жағын қазыды-қазыды суды өткізді, тастап кетті. Өзіміз жан-жағымыз бәріміз тазаладық, сыпырдық, тұрладық. Үйіміздегі бәр стройматериалын алып кеп, мына ямаларды толдырамыз. Қыс басталса, мына көшеден жүре алмаймыз. Қатынастағы жолдың жайын айтып, тұрғындардың бармаған жері қалмаған жергілікті әкімдіктен бастап, құзырлы орган өкілдеріне дейін арыз түсіріп төлегерген. Өткен жылы жергілікті тиісті бөлім мамандары тұрғындарға аталмыш көшеге 2014 жылы 17 миллион қаржы бөлініп, жөндеу жұмыстары жасалынғандығын алға тартқан. Алайда қағаз жүзінде. Прокуратураға бардық, ЖКХ-ға бардық, жол несіне бардық. Барғанымызда бізге мынандай сметаны тауып алдық біз. Смета бойынша 2 жыл бұрын біздің көшеміз асфальттанып, бәрін 4 сантиметр слой асфальт істеліп, республиканскіға өткіз жіберген деген қағаз берді біздің қолымызда. На самом деле, мына көріп тұрсыз результат. Ешқандай біздің көшеміз асфальтта төселген емес, жөнделген де емес, қалай болса солай жатыр. Прокуратураға барып, мынаның серіктерін бердік, бәрін бердік. Мақұл деді, сол күйі қап кетті. Мән-жайды анықтамаққа тұрғындармен бірге Сайрам аудандық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне бардық. Басшысы жұмыс орнында болмай шықты. Тұрғындардың айқайынан соң жақында ғана тағайындалған Баймұрза Бейсенбаев жұмыс орнына келіп, көшенің бүгінгі күйін өз көзімен көруді жөн санады. Қазіргі таңда мердігер мекеме келісім шартын алды осы аптаның басында. Бүгінгі күнге ертең жұма күні 28 күні Құдай қаласа асфальт салу жұмыстарын бастайды деп жоспарлап отырмыз. Жоқ, ол 2014 жылы ол жерге ешқандай асфальт салынбаған. Именно ол жасалған көшеге смета жасалған. Ол смета осы смета екен. Қазір мен анықтап қарадым балдардан. Ол жерде қаржының болмауынан шегерілген ғой. Иә, қаржының болмауынан кезінде шегерілген. Сол былтыр көтерілген екен бұл мәселе. Жолды жөндеу жұмыстарына жергілікті бюджеттен 12 миллион теңге бөлініп, ол аудандық депутаттардың қолдауын тапқан. Тек бұл процестерден тұрғындар бейхабар болған. Күні ертең Пратов 2 көшесінің жол құрылысы басталып, тұрғындардың бас мәселесі бір жола шешімін таппақ.